Қыздар, енді жаңағыдай төртбұрыш қылуға болады. Бұрышын, иә, ой, үшбұрышты қылып. Немесе мындай қылып кішкене шетін овальный қылып істеуге де болады. Мындай қойып тастайсыздар. На глаз әдемі қылып, қиып тастайсыздар. Мына жерін қалай тігу керек, қалай шығатынын қазір көрсетемін. Былай мысалы тік келмейді. Бізге мындай бұрылады ғой. Сол жеріне бір қайыр жібересіздер. А то ана не дастархан тартылып қалады, несі кружевасы. Екінші жерінен тағы бір несіздер. Мына жерде жинағанда суретіне қарамай-ақ қойыңыздар. Сосын айналған жері біткенде тіге бересіз. Сонда бұрышы жаңағыдай төртбұрышты болмайды, осындай болып тұрады. Мына жағы тіке болып кетеді. Мына жағы тіке болады, мына жері тек осы жері жиналып тұрады. Тоже әдемі вариант болады.